Ассалаумағалейкум ардақты ағайын. Қалдеріңіз қалай? Билік басындағы былықтарды айтып, сөзбен сынайтын Бағдар жобасының кезекті апталық шолуы. Біз өткен аптадағы ең маңызды оқиғаларды елге естіртейік, ағайын анығын білмей қалмасын деп алдарыңызға шықтық. Кеттік. Осы аптада елдің есін алған бейнежазба желіге тарады. Түрмеде азапталған Тимур Дәнебаевтың жан айқайы бұл. Қамаудағы Дәнебаевты дәретхана тазаламаған үшін мекеме қызметкерлері еденге жаншып тұрып дубинкамен дәл жамбасынан сабады. Ал бұған дейін билік оны Тоқаевтың үстінен арыз жазған үшін түрмеге қамады. Көрерменге түсінікті болмай қалды ма? Жарайды, ашып айтайын. Тимур Дәнебаев Тоқаевтың қаңтардағы 20 мың лаңкестің шабуылы туралы мәлімдемесінен кейін оның үстінен арыз жазған еді. 2023 жылдың маусымында белсенді ұлтаралық араздық тудырды деген айыппен 3 жылға сотталған. Сондай-ақ шілде айында құқық қорғаушылар оны саяси тұтқындар қатарына қосқан. Белсенді Тимур Дәнебаевтың түрмеде азапталуынан кейін 11 адам жұмыстан шығарылды. Түрмедегі азаптау фактісі ағайынға таңсық болмаған шығар сірә. Бірақ мұнда бір гәптің бары анық. Айтайын, ішкі істер министрлігіне тікелей қатысты бейнежазба әлеуметтік желіге қалай тарады. Оқиғаның арты осылай боларын біле тұра, қызметкерлер неге мұндай әрекетке барды? Және не себепті Тоқаевты жауапқа тартпақ болған саяси тұтқынның түрмеде азапталып жатырған бейнежазбасы тарады. Әлгі сұраққа әсілінде жауап беретін билік өкілі жоғау сірә. Бірақ бұл Назарбаевқа сөз айтқандардың жазасы заңмен беріледі, ал Тоқаевқа тіл тигізгендерге тағылар айып осындай дегенмен пара-пар. Қайткенмен қазір бүгінгі биліктен гөрі бұрынғы билікті сынайтындар көп қой. Бірақ біз олардың қатарынан емеспіз, құрметті көрермен. Бірақ енді бір мәселе бар. Бүгінгі билікті жамандағандардың жазасы мынау. Абақтының ар жағындағы ақпарат мұнымен бітпеді ағайын. Серік Күдебаев темір тордың ар жағында да сауық құрып жүр екен. Мына бір фотодан экс-генералдың жағдайы тәшта екен көріп тұрсыздар ғой енді. Бұған қатысты қылмыстық атқару комитетінің өкілдері сол күні ешқандай мереке болмағанын, дастарханның үстіндегі тамақтарды сотталушылардың жақындары берген сәлемдемесі екенін айтты. Мен кейде ойлаймын да ағайын, генералдың түрмедегі жағдайы мынау. Мәсімов қалай өмір сүріп жатыр екен? Қой құрсын, әрі қарай кеттік. Біздің елде билік басына бір барған адам далада қалмайды әйтеуір. Бір қызметінен қуылса, екіншісі дайын тұрады. Осы аптада ішкі істер министрлігін басқарған Марат Ахметжанов Ақмола облысының әкімі, ал бұрынғы ауыл шаруашылығы министрі Ербол Қарашөкеев Жамбыл облысының әкімі болып тағайындалды. Жалпы президентке менің былай айтқым келеді. Рома, кімдер жинап алғансың? Жаңа Қазақстан деп алып, ескі адамдар жинап алғандар не? Қазақстанда қымбатшылық, халықтың жағдайы жыл өткен сайын нашарлап барады. Күндігі қарананға қараған қараша көбейді. Алайда мемлекеттің ақшасы Дубай қаласындағы Экспо 2020 дүниежүзілік көрмесіндегі Қазақстан Республикасының ұлттық павильонына бөлініп жатыр. Ол павильон 2020 жылы 8 миллиард теңгеге салынған болатын. Ал Қазэкспо Конгресс мемлекеттік компаниясы 2 жыл қатарынан Дубайдағы павильон жұмысына 2 миллиард теңге жұмсап келеді. Нақтырақ, 2021 жылы 2 миллиард 180 миллион, 2022 жылы 2 миллиард 200 миллион теңгеден астам қаражат аударылды. Ақшаны аямай салған бұл павильонның қайтарымы қандай өзі? Ағайын, мұндай іс-шараға бізге яки қарапайым халыққа керек пе? Жоқ, бұлай енді ашуланбаңыздар. Протенге басылымы Қазэкспо Конгресс мемлекеттік компаниясынан сұрады. Көрейік енді не дейтіндерін бұлардың. Жамбыл облысында 22 тамызда төтенше жағдай жарияланды.
Қырғызстанның Киров су қоймасынан келетін су 5 есе азайып, тамыз ортасына қарай тіптен тоқтады. 400-ге жоқ шаруаның егістігі күйіп, миллиардтаған шығын келген. Каналдар кеуіп, ауылда мал ішетін суда қалмаған. Жалпы биыл егін бітік шыққан аймақтарды қуаңшылық жайлады. Ауыз су тапшылығы ағайынды әбден тыйтықтатты. Тығырықтан шығар жолда әдеттегідей президент айтты. Цитата: су ресурстары еліміздегі өзекті мәселелердің бірі. Әсіресе судың сапасы және оның халыққа қолжетімді болуы аса маңызды болып тұр. Көршілес әрі достас елдермен бұл мәселе бойынша әрдайым өзара түсіністікке және келісімге келу керек. Жан-жақты ойластырылған су саясатын жүргізу, трансшекаралық суларды пайдалану мәселелерін шешу үкіметтің алдында тұрған аса маңызды міндеттер. Сонымен қатар су ресурстары және ирригация министрлігі құрылып, Нұржан Нұржігітов басшылық қызметке тағайындалды. Қызметін дұрыс атқара алмаған бұрынғы экология, геология және табиғи ресурстар вице-министрі Зүлфия Сүлейменова қызметінен кетті. Енді жаңа министрлік аталған мәселені шеше алмайтын болса, бұдан бұлай сыбайлас жемқорлық туралы хабарлағандарға сыйақы төленеді. Ақша 15 қыркүйектен бастап берілетін болады. Төленетін теңгенің сомасы желінген ақшаның мөлшеріне қарай белгіленбек. Мәселен, пара сомасы 3 миллион 450 мың теңгеден асатын болса, хабарлаған адам оның 10%-ын ала алады. Жемқорлықты жою үшін тағы не істей аламыз, деп тұр үкімет. Екі 2024 жылдан бастап мектеп оқушылары есірткіге тексерілетін болады. Бұл туралы Ішкі істер министрлігінің өкілі Бақытжан Әмірханов хабарлады. Айтуынша, осыдан 10 жыл бұрын бұл мәселеге ата-аналар қарсы болған болса, бүгінде барлығы қолдайтын көрінеді. Ақпаратқа сүйенсек, тесттен өтуге ешкім оқушыларды мәжбүрлемейді. Бала тексеруден өткен кезде сауалнама толтырып, психологпен кездеседі. Әмірханов мектеп оқушылары әмбебап скринингнен өткізу әзірге даулы мәселе екенін айтты. Өйткені бұл белгілі бір деңгейде адам құқығына әсер ететін фактор. Бұл мәселеге көзқарас қалай, құрметті көрермен? Пікір алаңына жаза кетіңіздер. Назарбаевтың отбасын ойрандау жалғасып жатыр. Осы аптада тұңғыш президенттің әпкесі Әнипа Назарбаеваға тиесілі колледж үкіметтің меншігіне өтті. Алматы соты Әнипа Назарбаеваға тиесілі Үшқоңыр су шаруашылығы колледжін үкіметке қайтарып беруге шешім шығарып, жауапкерді 3450 теңге көлемінде баж салығын төлеуге міндеттеді. Пяти регион басылымының дерегінше, колледж сатып алу құқығымен Әнипа Назарбаеваның серіктестігіне сенімгерлік басқаруға берілген екен. Құрметті көрермен, ардақты ағайын, осымен Бағдардың апталық шолуы тәмам. Біз анығын айттық, сіз осы бейне жазбаны таратыңыз. Жақсылық Зейнешев, жақсылықта жолыққанша ағайын.